айналайын серікжан інім алла саған қуат берсін мынау рамазан айында айналайын тұтыпатқан оразаңа жеңілдік берсін жаным бүкіл халқым қалың қазағым деп жаныңа сондай азап ә, ә, тартып қиналып бүкіл халықтың тағдырын шешіп отырған сенің ер жігіттік жүрегіңнен айналдым айналайын денің сау болсын өмірің ұзақ болсын мынау артыңа жабылған жаза ол ешқандай әділ емес ол жала бүкіл халық түсініп отыр бүкіл халық сені қолдап жатыр айналайын ар жақта қанша қазақтың тағдырына бола осынша жаныңды тігіп отсың жаным жаныңнан айналдың сенің жаным аман бол сені қолдап қуаттайтын қалың қазақ артыңда тұр сенің әр сөзіңді мен айналайын өзімнің туған інімдей көріп тыңдап жатамын керемет жеткізесің адамның жанына қандай адамның жаны үшін шырылдап жүрсің рахмет саған алланың нұры жаусын жаным бүкіл қалың қазақ сенің артыңда сені қолдап қуаттайды қытайда жатқан өзіміздің қазақтарымызды да ойлап жатырмыз мына жақта аман есен азаттыққа шықсын азаттық қазақстанға азаттық қазақтарға азаттық берілсін азаттық біз тек қана бостандықты қалаймыз айналайын өзіміз мынау тыныш заманда отырмыз ғой өзіміз тыныш өмірде отырмыз құдайға шүкір оларға да сондай тыныш өмір бақытты ғұмыр ұзақ өмір жасын көрген қиындықтары артта қалсын айналайын көпшіліктің арқасында бүкіл халық азатта бақытты өмір сүрсін жаным әуелі құдай екінші сен және де басқа осындай отаным қазағым деп жүрген ер жігіттер аман болсын жаным ер жігіттің мойындағыларқан шіремейді дейді қайта қайта барып жатсың халықтың несіне бола тағдырына бола рахмет жаным береке тап жүз жаса жаным мынау рамазан айында алланың нұры жаусын саған айналайын өсіріп жатқан екі ұллыңның рахатын көр солардан немересі сүй жаным айналайын жаныңнан айналдым сенің аман бол жаным серікжанды мен екінші абай дегім келеді Бір біртуар азамат өте үлкен рахмет сол жігітке мен өзі үш жылдан бері сол ютубта сол серікжанды көріп келе жатырмын қашаннан бері көріп келе жатырмын енді бүгінгі жаңағы бір недегі жас бүлдіршіндердің көз жасының жылағаны үлкен аналардың жылағаны аталардың жылағанын көріп мен өзім әйел болсам да шыдай алмай осындай жаңағы қолдауға шықтым шындығына келгенде үш мың қазақ оның ішінде қанша ірі тұлғалар жатыр қанша жас келешек болашақ жастар жатыр не бір жаңағы өнері бар кешегі дина сияқты қыздар жатыр ана жерде қандай керемет болашағы бар жастар жатыр ана жерде қазақтың санын көбейте алмай жатқанымызда апарып үш мың халықты төрт адам арыз жазды деп енді серікжанды апарып тоғуымыз керек пе наоборот бір серікжан емес мың серікжан шығатын тірлік болып тұр бұл жерде Апар бұл апарып ол серікжанды апарып тығады деп айланып тығады деп үйіне апарып тығады қамап тығады е не деген масқара ол халыққа азаттық әперіп жатқан адам ғой ерте туып кеш оянған қазақпыз ғой біз баяғыда 91 бірінші жылы ма еді ана жаңағы тәуелсіздік жылы қайрат пен ләззатты да соңынан зарладық қой өлімнен басқаның ертесі жақсы деп мынау серікжанды ертерек әрекет қылып шығарып алайық бүкіл қауымдас қауым қазақ халқы үш мың қазағымызды шығарып алайық ана келешегі бар жастарымыз жатыр ана жерде үлкен қарттар жатыр аналар жатыр бүлдіршіндер жатыр ютубта қанша үш мың қазақ жылап жатыр ана жерде бұл жақта туысқандары жылап жатыр шығарайық қолдау көрсетейік серікжанға серікжанның жолымен жүрейік биліктегілер де қарап қалмас оларға да енді жеткен шығар бәрі де шындық шықты ғой міне бәрі де қыңырыстың қиығы қырық жылда да шығады деп міне менің білгенім үш жыл болса ол екі мың тоғыздан бері келе жатқан тірлік екен міне он бір жылдан бері сол қазақтар қинауда жатыр сол жақта қайыр қылсақ бүтін қылайық та айналайын қазақтар рахмет айналайын күніміз бекер өтпесін мына алпыстан асып бара жатырмыз артымыздағы ұрпаққа дұрыс жолға тәрбиелеп әділ үлгі етіп үлгі болып кетуіміз керек қой дайын ғалымдардың дайын жаңағы жазушы ақындардың ә, несін пайдаланып келе жатқан қа, жастар қазір де олардың да ішінен шығады ғой дегенмен көпке -көп топырақ шаша алмайсың бәрібір де енді адам деген күнім бекер өтпесін осы халыққа қызмет етейін өз отбасымды дұрыс жолға салайын деп әрекет етіп жүрген зейнеткер үлкен кісілер ғой енді дұрыс бағыт беретін артымыздағы жастарға ең құрғанда жылы сөзімізді айтайық та әділ жерінде жақсы сөзімізді айтайық әділ жерінде керекті жерінде жақсы сөз жан азығы дейді еш болмаса жақсы сөзімізбенен ос неде түрмеде жатқан адамдардың жанына жалау бола білейік те әйтеуір көп тілеуі көл деп аман есен шығып кетсін сол халықтың бәрі аман есен отбасына оралсын айналайын жаны қиналып жатыр алладан келген жан қинау болса жаның төзе деген адамнан келген жан қинау болса адам қалай төзеді оның да ол жанын қинаған адамның да жаны бар ғой құдайдан да алладан да қорықпайды екен олар жаны қиналып жатқан адамдардың орнына өзімді қойып жылап жатырмын осы екі күннен бері сізге ішімдегі шерімді тарқаттым хорошо что сіздің номеріңіз памятыма орнығып қалыпты а то номер жаттай алмайтын едім бұл да болса алланың көмегі шығар халыққа деген кеше сол осы сіздің неңізді ы ә, не кеше ютубты көріп отырып мен действительно қатты ауырдым давлением көтерілді сол жаңағы серікжанның несін передачаларын бәрін көріп бүгін енді сіздің профосмотрыңыздан кейін вообще қатты толқып кеттім мынау тыныш жата алатын тірлік емес қой үш мың қазақты босаттыруымыз керек қой қандай болған күнде де халық болып ел болып қазақстан елі болып масқара ғой өз өзімізді сырттағы шетелдерге күлкі қылып өз қазағын өзі босатып ала алмайды тегізіп дұрыс қой заң бар билік бар сол кісілер енді бәрі де келісе отырып үш мың қазақты шығарып алатын шығар деген үміттеміз енді отыр ғой небір зиялы қауымдар жоғарыда дұрыс қой коронавируспен де халықты сақтап қалудың амалын істеп шыршыр етіп жатыр не зиялы қауымдар жоғарыдағылар да де көріп отырмыз рахмет ол кісілерге бірақ мынау енді үш мың қазақтың кісенде жатқаны ешкімді де бейжай қалдыратын тірлік емес болып тұр ғой жасымыз алпыстан асып бәріміз де зейнетте отырмыз артымызда қалған ұрпақтардың амандығы керек шығар келешегіміз болашағымыз атамызды да ютубта қандай нәрселер жазады неужели соны ютубқа шығармауға болады ғой солардың тауып сол адамдарды тауып шал кет шал кет өздерінің қолдарынан ештеңе келмейді бүкіл халықты аман сақтап тәуелсіздікті алып беріп осындай жарқын заманға жеткізген атаның сыртынан сондай сөз айтады мен түсінбеймін бұл қазақ хал қай уақытта сауатын ашады бұл қазақ халқы көпке топырақ шаша алмаймыз ғой бірақ дегенмен мына ютубтағы әңгімелер дұрыс емес қой енді не деген масқара ана ютубтағылар кім кім отыр сол ютубта жаңағыдай теріс сөздердің бәрін шығарып ақты қара деп қараны ақ қылып отырған ютубтағыларды түсінбеймін мен нағып соларды сотқа бермейді жұрт әділ жолмен жүргендерді сотқа береді де жаңағы ютубта атамыздың өзінен сыртынан қандай сөздер айтады оқуға ұяласың мына жерде не деген масқара ол қандай жарыққа алып шықты осы күнге дейін келді кредитті де алып беріп жатыр жұмыс істе істе еркіндік беріп жатыр қолыңнан келсе бәрін істе деп жатыр ғой жапан қазақтың жері қиямет е жүз шақты екі жүз шақты мейлі қанша қиямет мықты ер азаматтар жатыр небір зат салып жатыр тойхана салып жатыр басқа салып жатыр фирма ашып жатыр басқа істеп жатыр Соныңдар бәрі бірікпегеннің арқасы егер біріксе солар завод фабриканы өздері салып бүкіл халыққа жұмыс тауып берер еді сол жігіттер ешқандай ынтымақ бірлік болмаған екен, осындай шашылу басталады ғой аузыңа шайнап бергенді жөндеп жұта алмайды ары қарай тек өзім болсам өзім толсам өзімнің отбасым ғана тоқ болса көршім аш отырса деген қазақ болдық па немене бәле болды ол болсын елдің бәрі болсын болсаң басқа жұртты да болдыр сенің көзіңді шықмай отырады сонда білсең білгенге үйрет білмегенге бұл ешкім дүниені арқалап кетпеген ғой әркім болсын бірақ басқаны да болдырсын не деген масқара ол е атамызға тиыштық жоқ е жанға тиіштық жоқ мен өзім жанның екінші абай екеніне көзім жетті рахмет сол жігітке сондай жігітті тәрбиелеген ата анасына мың рахмет халқым үшін деген ертең о не деп барамыз қара басым ғана өмір сүрдім деп барамыз ба артымыздағы ұрпақтарымызды дұрыс жолға тәрбиелейік мынау үш мың қазақты шығарып алайық бостандыққа не деген масқара ол үш жылдан бері көріп жатырмын сол жаның сырылдап жүрген, өзіңнен шыққан жау жаман деп бүкіл елге жығып беріп өзінің Қазақстан өз жығып беріп отыр иә дұрыс айтасыз сол кеше бірінші оразаның бірінші күнінде сол жатып демалып жаңағы ютубты көріп жаңа жаңаы халықтың жылағанын бәрін көрдім бүгін тем более сіздікі вообще менің көңілімді бұзып неқылды да жүрегімді жылатты жас балалардың жаңағы жас бүлдіршіндердің жылап тұрғанын көріп мен енді қалай сізге шығып кеткенімді білмедім негізінде жаңағы төрт ненің мен айтам да сол жаңағы төрт арыз жазған жігітті айтам сол қазақтар сол жақта азапта жатпағанна не істер екен ау түсінбеймін мен жеті тілді білген серікжанның жолына тосқауыл қойып оны қолдаудың орнына қуаттаудың орнына оны бүкіл халық біліп тұр ғой оның жала екенін үш мың халық ал... қытайда жылап жатқанда қалай шыдап отыр халық мен түсінбеймін соны білмейміз ғой енді қалай жеткізіп қалай халықты көтеріліске алып шығатынымызды түсінбейміз ғой енді биліктен асып еш жаққа бара алмаймыз ғой бірақ дегенмен де мынау жан айқай болғатын тірлік болып тұр ғой енді мына жерде үш мың қазақты қайыр бүтін қыл деп кезінде кезінде бүкіл қазақты атамыз шақыртты дұрыс ол кісінің жолының бәрі өте, өте дұрыс білмеймін түсінбеймін енді бұл билікке жетіп жатқан тірлік қой көптен келе жатқан дау жау өзіңнен шығады деген рас қой мынау өзіміздің арамыздан дау шығып қытайға өзімізді өзіміз жығып беріп отырмыз ғой сол төрт жігіттің өзін апарып қамап тастап үш мың халықты шығарып алу керек болып тұр ғой енді азаттыққа мынандай бейбіт заманда бейбіт ә, тыныш өмірде тыныш өмір сүрудің орнына қарасаңызшы енді міне айуанның жүрегін киген жүрегі бар қытайлар ғой олар адамзат адамзатты олай қинамайды ғой еш уақытта да түсінбеймін де енді, Жанай қайды қалай де енді жан айқайды қалай жеткізерімізді де білмейміз енді серікжан қазір қайда жатқанын білмеймін мен енді бағана өзім де түсінбей қалдым енді ол кісіні қудалауда қудалау қудалауда қудалау ер жігіт да жол ашық әйел жолы жіңішке деп біз әйелдер бәрін түсініп отырмыз енді дегенмен де жаңағы жалғыз шырылдаған серікжан дұрыс қой жанында қанша сіздер жүрсіздер дегенмен де жеткізіп жеті атасына жеткізіп түсіндіріп дәлелдеп беріп отырса да халық бөлк етпей отырғанына таңғаламын да мен сол ол дүниені ешкім арқалап кетпейді ғой назарбаев атамызда кешегі қиындықтан алып шығып бақытты заман әперіп тыныш өмір әперіп отырса да ол кісінің де сыртынан осы серікжан сияқты бәлеһор жәлеқорлар тегі тоқтамайды ғой мына біздің қазақтар енді жаңағы жерде серікжанмен жаңағы, жаңағы төрт жігіт келіспейтін болса енді соны бүкіл халыққа жария ету керек пе қазақтың мақалы бар ғой анау бас жарылса бөрі ішінде қол шықса жең ішінде дегенді сол төрт жігіт білмейді ау деймін сондайды өзің білмедің ба білгеннің тілін алып тыныш қана қолдау көрсетіп жүретін жігіттер ғой солар өздерін өздері елге масқара қылып сол төртеуінің өзін апарып қамату керек қой бұл жерде түсінбеймін мен не деген масқара ол нағыз оқымаған балдардың сауаты жоқтардың тірлігі ғой жаңағы төртеуінің арандатып жүргені сотта отырғандар олар қайақтан білсін шынымен екен ы ә, жаңағы туымызды осылай теріс дәріптеді екен деп түсініп отырқаны та білмейміз ғой енді ол жерде ютубта мен де көрдім ол ту ту туралы айтқан жоқ ол жерде ақ дамбал дегендей ғана сөз болды ғой енді ол ашу үстінде ыза үстінде ондай сөздер кетеді ғой кімде болса да ол ашынғаннан айтып отыр ол ол халыққа жанашығандығынан айтып отыр ол көрініп тұр ғой бәрі де жеті тілді білсін да серікжан сияқты болсын да сосын таластында да ол о оңбаған үш мың қазақ барып кісенделіп ә, түрмеде отырмағанда не істер екен сол төртеуі кімге арыз жазар екен сонда олар ообще түсінбедім мен ол төрт жігітті халқын азат етудің орнына айтысатын уақыт бі қазір бір бірімен мен зейнеткер анамын құзырлы органдардан өтінішім айналайын мынау халқым деген қазақ жігіттің жолына тосқауыл болып жұмыс істеуге ешқандай мүмкіндік бермей қудалаудан қудалау арыз жазудан арыз жазу келе жатқан мынау арыз жазған төрт жігітке қазақтың төрт жігітіне айтарым бар еді айналайын мынау рахмет айында рамазан айында адамның бір біріне деген кешірім айында мейірім айында өз қазағымыз өз жігіттерді бір бірімен келісе алмай отырған ол өте дұрыс емес тірлік қой серікжан біләшті үш жылдан бері осы ютубта көріп келе жатырмын ол кісіні мен танымаймын да менің ешкімім де емес енді мынау серікжанға дұрыс ол кісінің барлық қазақ халқының көз жасына серік болып қайғысына серік болып сол кісілердің отбасын біріктіріп қамауды түрмеде жатқан қазақтың азаматтарына көмектесіп істеп жатқан тірлігіне мен өте өзім үлкен рахметімді айтамын құзырлы органдарыңда осы органдардағы билікте отырған үлкен кісілердің де бәрінің де осы серікжанды түсінікпен түшінік, қарауға оның босатуына мен өте үлкен талап қояр едім құзырлы органдарда халық үшін отыр ғой сол жерде қарапайым халық үшін отыр қазақ қандастарымыздың сонша азапта жатқанын мынандай рамазан айында мен өзім шыдай алмай шықтым өмірімде бір адамға арыз жазып е болмаса бәле іздеген адам емес едім серікжан біләшқе айтарым менің мың алғыс айтамын ол дұрыс емес қой ол төрт жігіттің арыз жазып серікжан біләшті бүкіл елге қарабет қылып таныстырып отыр ол ютубты бізде мен де көрдім ол ешқандай ол жерде дамбал деген сөз болған жоқ қой енді да ашу үстінде ызаменен халықтың қиналып жатқанын көріп мен де болса сөйлер едім аузынан шығып кеткен шығар ақ дамбал деген сөз ода тұрған не бар мен түсінбеймін негізінде қанша халық жатыр есебі жоқ халық жатыр ана жақта айтуға да аузың бармайды көрдік қанша аналардың жылап тұрғанын қанша әкелердің жылап тұрғанын қанша бүлдіршіндердің жылап тұрғанын ана жерде соның бәрі өтірік тірлік емес қой болған оқиға ғой оның бәрі де сіздерден өтінерім серікжан біләшті босатып бостандыққа шығарыңыздар халықтың ә, қолынан келгенше қызметін етсін халыққа қызмет ете алатын жігіттер